Халык, Владикавказды янгаланал. Тазыр рубльдерімді ларима, соларға ауыстыру алам. И бұйырса басам верхний ларс. 7 сағат тұрасым дейді шегарада. Көреміз енді. 190. Вот 190 умножаем. 34.5. Сөйлер жақсы. Осында ақшасы бар екен. Я жабы таңын қасын. Әдемі. Қанымдаған сыл әдемі. Испанжелер отырады екен. Валит ауыстыру. Класс алып алдым. Үлкеннен. Ресеймен қоштасамыз ол. Кейде ойлайым да, басқа тілге күлген дұрыс емес, бірақ мыналар андай кез келген әріпке тыға берген ол деймін да. Қалай оқылады? Зайуджихэу. Бірақта рот табылаз, жылма. Сармат ағаммен, Сармат ініммен, Алан ағаммен, ассалаумағалейкум, көп рахмет, әбдішіл. Маған осындай нан алып беріп жатыр, сыр, кирешке алып берді, және нанды көрсетейін де. Бұл осетиндер, осетиндердің ата-бабалары Аландар мен Сарматтар болған сақтар бар ғой, біздің ата-бабаларымыз. Мыңғырым бір. Осетияның несі, осетияның туы. Мінекей біз шекараға келдік, осындай жер, және жаңағы жігіттер оларға жолшы бай емес екен. Ал, мен шекараға келдім, жаңа айтқандай. Мынаны қарам. Так. Әңгіме жоқ. Ал, Қырғызстан, енді күт. Comment vous venez de France ou quoi? Ouais, je parti à mon voyage et j'ai besoin d'apprendre autre langue, okay. Comme le français parce que France est très comment dit-on large, très long d'ici, très loin d'ici et j'ai besoin comment apprendre première turc, comme okay. Langue de turc, oui et maintenant je suis en train d'apprendre arabe, ok, oui parce que je veux un mec. À la Mecque. À la Mecque, oui. Oh. Et... Maintenant, tu vas à la Mecque? Oui, okay. Maintenant. Mais première, je veux me trouver un peu en Géorgie. Quelque chose like that. Like... Quelque chose comme ça. Comme ça. Quelque chose comme ça. Neki verkhniy larsqa keldik. Tamozhniy. Man osunday Michel degan mirza, man osunday tanqoray berib atir. Berdim. Shunday kuchda. Neki kireti bar ekan. Anday shunqulshasi bar ekan. Does it work? Inanday газ. Қызыға? Күшті. Тұрмыз қызау екен. Шармай әтресе бейін. Неге? Нан мен сыр. Сэндвича. И көріністі көрсеттірейін. Үсті көріне. Мұна түбегін көрсеттірейін деген. Дене өстіп істейді. И астында, на жерде нандай канистралар тұрады. Суы менен. Содан келеді екен суы. Так. Нашыңғыл шағыда түбег. Так. Нан қараңдар. Пах! Душ! База жовый! Вау! Дал. We are at the end of this scenario, so we are here. So we are in Georgia. Я біз Гүржістанда мызал. Некий. Шығараларында осында қызық кафелар екен. Симка. Валюта. Тамақ. Отыратын жер. База жовый. Біз Гүржістанға кірдік, құтықтасаңдар болады. Уф, 12 сағат. Стефан Смилда деген қала. Осы жерде біз түнейміз. Қайырлы таң. Мен Гүржістандамын. Вау. Қыс ұзын қалмады.
Мындай. Жаман жаңбыр жауды. Көз аттан бәрі су. Мынаның бәрі су. Oh my god. Мен жылы киім жамырдымдан басқа. Мына жылы деп тұрмын ғой екен ана деген. Қадайым, ай. Мына іште емес. Мынаны қараңдаршы. Бұлттар кәдімгідей ұталмай жатыр ғой ана таудан. Тау бұлттар жауып тұр. Көп үйірмей. Мынаны қараңдаршы. Бұлттар жатып алған ба таудың үстіне. Вау. Бұлай көрінбейді ау, бірақ өте биік. Өте биік. Кете береді. Мына өсімдіктерімді бара жүріңдер. Мына тікенек. Мынаның кіреді аяққа. Өсімдіктер алысып кетті. Біздікінде емес. Мүшел екеумізде таңертеңгі асымыз осы. Ана жерде жатқан ғой. Біз алдықта тауып алдық та, ана жерде жатыр екен. Көтердім, алып келдім, ашып көрсек деуге болады екен. Сыпотын жүріп жатыр ғой. Сені монтаж деп осындай қолға келдік. Қызықтан жидектер кеуге бола ма екен? Құдай білсін. Есіктерді арыңдар. Let's go back. Let's go. Осындай қаланың негізгі алаңына келдік. Мүсін, кісінің екілең ресторандар, кафелер. Ал біз осындай үндіс ресторанына келдік тамақ ішуге. Тамағымыз келді. Вах. Мерси бекі. Осындай қалам. Қалжу күлі. Қалжу ләм. Ал бұл біз монастырьге бара жатырмыз. Туу, не тұрған. Жинен андай. Жерлер бар еке. Шарап бөтелкелері. Жүгіріп кетті адамдар. Жаңбыр қатты құйып жатыр. Кішкене қалды. Қараңдар. Түймейді ақтар. Мінекей. Уу! Бастарды қараңдаршы. Қандай, а? Сылған. Вау! Ананы қарасаңдар. Бұлттар кәдімге жауып тұр екен шыңдарын. Бізді жерлер. Қалас өп. Не жерде бар ғой? Мына жерде өле алатын едім. Сондай тыныш. Босаң сөп, өмір жібере аласың деп ойлаймын. Ал, мінекей, монастырь. Осы бүкіл жолды өттік. Сәлем. Ясы. Мінекей, нафиша.
Майшамдар тұр. Енді шүрке қо. Шүрке емес па, христиандар тұр кіміне. Крест тұр. Майшамдар. Кінде қой жүйін. Так, көмі бар. Мен кішкене баяулдандым осы сапарымда, өткен шаршап кеттім. Тез-тез бір қалада бір күн не істеп өткізіп, кішкене баяулдап жүрем деген менде. Тамаққа бара жатырмыз. Тамақ ішіп жатырмыз. Мишель маған осындай макарон деп берді. Олар пельмен жеп жатыр. Вэннің ішінде. Қайырлы таң. Түн өте салқын болды. Әлі тоңы отырым үшін деді салым, температура 8 градус па, 10 градус па. А менің, ем, иқтайтын мүшоғым тек қазы 20 градусқа арналғанда. Өзі салқы бекен тауда. Alright, buddy, time to go. Let's go. Менің иқтаған жер үстінда. Саат таңғы 5. Неке қараңдар. Ал біз күш пісіріп жатырмыз. Неге мен таңғасы жұмыртқа, кішкен сарымсақтармен қуырылған. Және күріш. Тамаққа күшіп. Мишельмен қоштастық. Енді Тбилисиге бара жатырмыз. Қызы оқиға болды. Қытай қызбен танысып, тауда ол палатыңды жаңаға менің тұрғатқан хостелімнің ауласына қойсаң болады деді. И сосын иесіне сұрады, мен келдім, иесі рұқсат берді, базар жоқ өте мейірімді болды. И сосын түнде өте салқын болды. Кәдімгі деймен тоңып, Мишель берген жаңа плетпен жамылғанда да қатты тоңып, жаңбыр жауды. И сосын мен алдында жаңағы таңғы 5-ті оянып кеттім, ұйықтай алмадым ары қарай. И сосын ішкі қонақ үйінің жаңағы номерлеріне бөлінеді ғой. Сол жердің жаңағы диван тұрған, тоңазытқыш, жуғыш машина, кофе үстелі соның бәрі тұрған жерге бірақ сол диванның үстіне отырдым. Сосын жаңағы қыз шықты, қытай қыз, айтты осылай-осылай. Жой ұйықтай алшы еш деген сияқты да, сірә әлі күту керек деген сияқты. Ұйықтап қалғам. Бірсе, короче, мен төсімнен бүйтіп қатты ұрғаннан оянып кеттім. Типа, ты че охуел, анау мынау деп мені тұрғыз жіберді, не мені алдайсың деп. А мен біледі ма, қытай қыз, типа ұйықтай бер деген соң мұрын болады, әсіресе ол кеше мейірімді болған соң. Мен сосын жылы жерде ұйықтап қалғанмын. Вот, сосын кешірім сұрап, солай. А так бұл грузинаға жақсы болды, өте қайырымды кісі болды. Маған рұқсат беріп, қатты мен жазаламай, осындай нем үшін, әрекетім үшін. Мынандай мұнара. How about youth in Georgia, young people? Young people? No, they don't know Russian. Like your age people? Yes. Maybe like 5%, 10% don't. Oh. Wow. But everyone knows English? Yeah, everyone is speaking English. Oh, nice. Қараңдар, менде не бар? Так, ешқа еш жерде сатпайды. Ресейде, Қазақстанда, да, басқа елдерде, Дубайда сататын білем. Бірақ енді негізі бірінші рет шеген жерім Америкаға, Америкада оқығанда көп іздеп жүрген бар екен. Осындай түрі өте ашы. Дәмі басқа күшкен. Бірақ күшті. Ау, жамағат, мен сіздерге қызық бірдеңе көрсетейін дегем. Мынандай қамалға келдім, Ананури деген.
Қазір жақынырақ көрсетемін. Неке қамалдыңыз осында ғай? Аппадем өзені қасында орналасқан. Мұнаралары өте биік екен. Дизайны жаңағы Бухара, Хивадағы цитадель, арк, Ичанғала. Сонықтан өте басқаша екен. Но кәдімгідей Еуропаның кезіндегі қамалдарын ұқсайды екен. Міне тастары. Тастар кәдімгі өзеннен алынған сияқты. И және осылай ол кете береді. Ондай өзен бар. Ондай кішкентай тістер бар екен. Күрі өтегін. Керемет. Мынау шіркеуі, негізгі шіркеуі. Өйткені грузиндер ежелгі замандан олар армениялықтар сияқты христиан. Сондықтан осындай крестор әмекей, осындай демі шіркеу. Және мінекей. Мынау дуалы сыртқы қабырғасы. Қытайлар әрине көп. Қадымғыдей орта заманда жүрген сияқты ма? Мінекей. Қытайлар көп екен. Мен жерде мінеп дейді. Құрайық. Құрайық. Мінекей. Excuse me guys, if I could just cross through. Thank you. Excuse me. Uh-huh. Sorry, don't push me. Мінекей. Іші осындай. Мұнарасының. Мен баспалдақ жоқ екен ғой. Қалай мінген? Баспалдақ әлде сынып қалған екен. Мінекей тастарды көрсеңдер ғой. Өте әдемі. И мінекей баспалдақ. Опа. Опа. Бәлкім мына жерде болған шығар баспалдақ бүйтіп кеткен. Спиральменен. Және болса. Қандай керемет. Енді... Мінекей, ішкі бөлмелері. Бұл мұнда есік бар екен. Кәдімгідей ескінің шегелері бар. Мына қабырғалары. Өте керемет. Excuse me. Вау, мынаны көріңдер. Керемет жерде орналасқан екен. Вау. Мыналарға қараймын да, ойлаймын. Қандай данышпандық. Тағы бір рет осы технология, қазіргі заманауи технологиясыз. Hey, it was nice meeting you guys. Take care. Осындай технологиясыз заманауида экскаватор, цемент, ештеңе болмаған да сол кезде. И сонда да осының бәрін құрастырған инженерияның данышпандығы, қаншамалықты жаңағы андай қойып тастап кеткен емес. Олар осыны құрастырды. Ол әгі күнге шейін тұр. Архитектура да, civil engineering. Мықты, базар жоқ. Міне, нандайлар салған. Да, міне, шифр менен. Шифр деген басқа шифр. Тастан жасалған. Кәдімгідей тас қалың. Осының бәрін әдемі қылып салған және. Міне, перпендикуляр мен қараңдаршы, бұрышты. Қандай түзу. Мінекей. Қандай түзу. Вау. Керемет. Амналар дөңгелек. Дөңгелек кетіп салған. Вау. Маған ең бастысы бар ғой. Сапарымда, саяхатымда ең ұнайтын нәрсе осы ғимараттар, қамалдар, қорғандар, кілең сондай адамның қолынан жасалған нәрселер өте маған қызық. Өйткені адамның данышпандығына, гениіне ешқандай шек жоқ деп ойлаймын. Аңғарыңдаршы. Көл. Суы қандай. Көгілдір.
1689 жылы 17-18 ғасырда салынған шіркеу. Және қорғаны одан да бұрын салынған деп ойлаймын, өйткені бұның тастары мен мынаның тастары басқаша. Мынаныкі заманауилау, мынаныкі ежелгілеу. Деме, Алматыдан шыққан. Негізі туылған жерім Жаңаөзен, өскен жерім Орал. Мінекей осындай қазақтарды кездестірдім. Влогыма сәлем айтып жіберіңдер. Но Иса, но Мария, Мариам, Иисус Христос, Jesus Christ. Jesus. He was crucified for our sins and the business of the Lord. Бұның бояуы сондай тегіз, жаман тегіз. Бұл жаман адам, да? Сот, бұл ұлы сот. Құдайдың. Анау күнә жасаған адамдар, мынау шайтандар, жындар. Ал, болды? Тур бітті. Мінекей, адамдар өте көп, әртүрлі адамдар. Бәрі камералармен қаруланған кілең. Хиджабпен де бар, үндістер де, Еуропадан да, бәрі бар. Мінекей. Thank you.